Сәлем, достар! Мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен каналым наконец-то айданамен видео, және оның ол тег болды немесе болмады деген. Яғни біз бұл жаққа болды, болмады немесе болды деген сіздердің қойған сұрақтарыңызға жауап береміз. Мен бұны инстаграмда бұл туралы айтқанмын. Біз инстаграмдарымызды жазыңыздар, менікі айданамның инстаграмы. Жазыңыздар, өте көп суреттер саламыз. Ал онда кеттік. Өте қайталанған сұрақтарға біз бірінші кім қойды, соның сұрағына жауап береміз. Әйтсе, қайталанған сұрақтар өте көп болды. Айдана менен ұрсып қалып, көптеген күндер сөйлеспей жүрген кездеріңіз болды ма дейді. Болған жоқ. Неге екенін осы сұрақ өте көп кездеседі. Так, екеуіңде бір жігітті жақсы көріп, қалған кездерің болды ма дейді. Жоқ. Екі алған кездеріңіз болды ма дейді. Конечно, біз вундеркинд емеспіз, біз бірақта екі алсақ, ешқашан да бөлек-бөлек алған емес. Біз бір класс болып аламыз екі алсақ. Сіздің басыңызда қатты қиналған кезіңіз болды ма дейді. Қатты қиналған болғанша. Болды, наверное, экзамендерге дайындалған 9-шы класында. Қатты емес. Иә, қатты емес. Екеулеріңіз ұрсысып қалған кездеріңіз болды ма? Болған жоқ. Біз былай спор жасаймыз, бірақ ұрыспаймыз. Екеуін қыдырып жүріп, бір-бірлерінен адасып қалған кездер болды ма? Болған жоқ. Біз оны үлкен қалаға шығып көрген емес, біз жұтап адасып кетіп кеткен. Өмірден түңілген кездеріңіз болды ма? Менде болған жоқ. Болды иногда. Апайыңыз ұрысқан кездеріңіз болды ма? Апай еді тәтей, да? Сабақтар береді тәтей. Конечно, ұрысады бізге. Туғаныңге барған сайын ұрысады. Тұрып тұрамыз. Бір сабақты орындай алмай қалып, сабаққа барғанда, сол сабақтан бес алып кеткен кезіңіз болды ма? Болды әлі? Конечно, болды. Просто бізде үй жұмыста баға қоймайды. Сол сабақта не істедің, соған байланысты баға қойды. Екеуіңіз бірдей бір затты ұнатып қалған кезіңіз болды ма? Конечно, болды. Екеуіңіздің вкусыңыз ұсай. Және осы қасындағы жақындарына қатты ренжіген кезің болды ма? Ну, болмады. Ешкімге ренжімейді. Өйткені ешкімге еш күтпеймін даже. Сіздерде жануар болды ма? Әрине, бізде бар жануар даже. Сіздерді біреу ұрды ма? Кішкентай кезде мама ұрған шығар. Болмай, ешкім ұрған жоқ. Біреу сіздерді аңдыған сияқты болды ма? Иә, болмады. Менде болды. Қорқынышты түс көрдіңіздер ме? Әрине, конечно, көп көреміз. Кеше түнде көрдім, айға қарап ұйықтатқанмын, дір етіп оянып кеттім, ұрыс болды. Бір жарыста кластасыңыз жеңіп, үлкен сыйлық алып, ал сіз жеңіліп қалғанда, ішіңіз күйген кездер болды ма? Болған жоқ. Мен всегда бірінші орын аламыз. Айдана екеуміздің достығымызды үзейік деген кездеріңіз болды ма? Болған жоқ. Ата-анаңызды тыңдамай, бір істі бастап көрдіңіз бе? Болған жоқ. Мен видеоны ата-анам біледі. Сізге біреу қатты ғашық болды ма дейді, как бы бұл білмеймін, ол адамнан сұрау керек шығар. Пока что болмады дейді, тұрайын мен. Өмірінде сізге ұнаған қанды сюрприз болды ма? Сізге ұнаған? Да, болды. Ол туған күнімен де цепочка сатады деп. Сендеш? Туған күнімен құттықтап келгенмен. Блогқа барлаған. Бір нәрсені дүкенде көріп, ол нәрсе тек бір дана қалғанда ұрсып қалар болды ма екеулеріңнің? Болған жоқ. Болған жоқ. Жігіт үшін жыладыңдар ма дейді. Мамаларыңыздан ұрыс естіген кездеріңіз болды ма? Конечно. Бауырларыңызға ұрысқан кездеріңіз болды ма? Күнде ұрсамыз, достар. Не ұрыспаймыз? Өйткені бұл ағасы, мен дедім. И, ол ағасы Алматыда, Тәнәбек күнде көрем оны. Қатты ауырған кез болды ма? Болды. Осы жылы даже. Жыл сайын болады. Абдирова.1976.z саған сәлем! Көп сөйлеп, апайдан ұрыс естіген кез болды ма? Болды. Болды, конечно. Ешкім көп аңмайтып қоямыз кейде. Так, тамақ істеймін де бірдеме сындырып, бірдеме күйдіріп алған, конечно. Болды. Сабаққа кешігі барған кез болды ма? Болды. Мұғалімдеріңізден қатты ұрыс естіген кез болды ма? Болды. Мамаңыз ұрысып жылаған кез болды ма? Болды. Ғашық болып көрдіңіз бе дейді. Дина саған сәлем. Дүкеннен бірдеңе ұрладыңыздар ма дейді. Жоқ әлі.
Әлі. Сабақ істемеген кезін болды ма, конечно. Күнде ғой. Жоқ, мен кейде сабақ қиын болғанда, бұйырында не істейсің? Жоқ, до конца емес бастап, бірақ түсінбей аяқтамаған кезде болды. Бір-екі күн тамақ ішпеген күндеріңіз болды ма? Болды. Айна, саған сәлем. Сендер бір-бірінді басқа досқа қызғанғандарым болды ма? Болды. Айдана екеуін шаш тартысқан. Болған жоқ. Біреуге таяқ жеген кезіңіз болды ма дейді топа. Ойбай, болған жоқ. Қазір өте көп қойылған сұрақтардың бірі ол жігіттеріңіз болды ма деген сұрақ. Мүмкін осы қазір жауаптан кейін бұл сұраққа енді оралмайтын шығармыз деген үміттеміз. Екеумізде де жігіт болған емес. Сондықтан да бұл сұраққа енді оралмайық достар. Айдана мен көп ұрысасыздар ма дейді. Жоқ. Қыздар немесе ұлдар мектепте төбелескен кездер болды ма, конечно. Ес білгелі біреудің немесе біреулердің алдында қатты ұялған немесе қысылған кез болды ма болды? Мен де всегда ұялам. Мектепке кешігіп барған кездер болды ма, конечно. Болды. Екінші сабақтан Ерсайын Жанерке саған сәлем. Басқа бір видеоблогерден идея ұрлаған кезің болды ма? Әрине болды. Мысалы, видео болғандықтан ол жерде авторский права жоқ, яғни YouTube-қа салынған видеоменен барлық адамдар тегін қолдана берсе болады идеямен, яғни. Мамана өтірік алдағанын болды ма? Және Айданаға дейді. Өміріңізде жаман сыйлық алған кез болды ма дейді. Өмірі болды. Сенші мақты шамсын ол. Бір күн сәтсіздік болып көрді ме? Яғни неудачный день, конечно. Болды, иә. Үлкен сыныптың қыздары немесе балалары кекеткен, яғни мазақтаған кез болды ма дейді. Болған жоқ, бізге ешкім ештеңе дей алмайды деп көрсін. Сабақтан қашқан кездеріңіз болды ма? Конечно, болды. Болды, біз бірақ та сыныппен қашамыз айтқандай. Анаңның сенен көңілі қалған кез болды ма? Болмады шығар. Көңілін қалдырмауға тырысамыз. Сен достарыңды ренжіткен кездерің болды ма? Болды ма, болмады ма? Сен көп болған жоқ, мен болды. Ладно, менде болған жоқ онда. Сіздің камераңыз істемей қалған кез болды ма? Конечно, болды. Сіз видео түсіре бастағанда бір ыңғайсыздық болды ма, конечно. Бірақ ол қазір бізде жоқ. Сіздер басында біздің мысалы болды ма? Юспер челлендж деген челленджіміз бар, яғни наушникпен түсірген, соны кіріп көрсеңіздер, біздің ең алғашқы челленджіміз. Ол жерде біз бұлай еркін сөйлей алмаймыз. Кіріп көріңіздер, соны ссылкасына қалдырып кетемін. Айдана, сенің де видеоблогер болғың келген кез болды ма? Болмады. Саған так, Нурила, саған сәлем. Екеулеріңіз бірге канал ашқыларыңыз келген болды ма дейді? Болды. Ашқымыз келді, да, мен ете тастағам, бірақ әлі оны іске асырған жоқпыз. Бірде киінген кезеріңіз болды ма? Әлі ол кез болған жоқпыз, бірақ ойлап жатқандай киім кисек болатын. Ой, болмады. Май жүрік. Нені? Тақпай жүрік. Үйде ас пісіресің бе? Әрине. Не дейді? Үйде тамақ пісіресің ба дейді? Конечно. Конечно, пісіреміз. Енілік, нижний пробел 18, саған сәлем. Сіздерде 7 немесе 8 сабақ болып көрді ме? Әрине болды. Мұғаліммен ұрысқан кездеріңіз болды ма дейді, менде болған емес. Бір-бірінен бір затты қызғанған кездеріңіз болды ма дейді? Болған жоқ. Бір күнде 5 сабақтан да 5 алып көрдіңіздер ме? Әрине. Даже 5 жарайсың мен. Так, ініңмен немесе ағаңмен қырылысқан кездерің болды ма? Конечно. Екеуміз жігіт үшін ұрысқан кездеріміз болды ма? Жоқ, достар, болған жоқ. Жан досың болды ма? Болды, отырмады. Иә, мұны отырмады, танысып қойыңыздар. Атып отыр. Ат Айданы. Топ бойынша тіпті. Павлодарда болып көрдіңіздер ме дейді? Ой, жоқ, әлі бұндай сәтсіз келе емес. Және сәлем. Арти нежный пробел 297. Саған сәлем. Кішкентай бала кезінде ұлдармен ылғи ойнаған кездерім болды ма? Әрине болды. Кішкентай кезінде всегда ұлдармен. Қазір де мен ұлдарменен жақсы общаюсь, чем қыздарменен. Қыздармен общаться етем. Қиынырақ общаться етем. Сен шаштарыңды боядыңдар ма дейді? Әрине бояды. Мен қызыл түске, сары радио түске деп жақсы көремін. Боялғанды. Кішкентай кезіңізде қатты бұзық болдыңыз ба дейді?
Наверное, баламен ойнағаннан кейін бұзық болған шығармын. Тоғыздан кейін кететін ойым болды ма дейді. Болмады, мен даже ешқашан ол ойып көрмеген. Бірақ қазір кішкене өкініп жүрім, жаңа форматқа келгеніне байланысты. Бір нәрсе жасап, оны жасағанда өкініп, жылаған кезің болды ма? Енді өкінген кез болды, бірақ жыламаған. Болды, енді кейде менде ана жолы баскетбол жарысқа барғанда, соңғы мүмкіндік маған берілген кезінде мен кольцоға сынағанда там очень маған трудно болды. Достар, сіздерге біздің осына тегіміз ұнады деген ойдамыз. Біз туралы өте тағы бір көп информация білген шығарсыздар, өте қызықты. Әрізде осы жерде қайталанған сұрақтарды келесі жолы қоймаларыңызға сұраймыз. Сіздермен бірге болған Айдана, Ботафлай. Келесі кездескенше, всем пока!